Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Нұра ауданы әкімінің қос бірдей орынбасары қызметтік бабын асыра сілтеп, жемқорлықпен айналысқандығы анықталды. Ұлттық ұланның орталық өңірлік әскери бөлімдерінің арасында мемлекеттік тілді дамытуға байланысты байқау өткізілуде. Орталық мәдени және демалыс саябағында балаларға судағы қауіпсіздік ережелері көрсетілді. Нұра ауданы әкімінің қос бірдей орынбасары қызметтік бабын асыра сілтеп, жемқорлықпен айналысқандығы анықталды. Тәртіп бұзғандардың бірі мемлекеттік қазынаға 991 мың теңге кепілдеме төлеп бостандыққа шықты, ал екіншісі денсаулығына байланысты демалыс алып үлгерген көрінеді. Нұра ауданы әкімінің орынбасары Хакімбековтің үстінен шаруа қожалықтарына жер телімдерін үйлестіру байқауында 300 мың теңгеге бағаланған жылқыны емдеген деген айыппен құзырлы органдар қылмыстық іс қозғады. Енді бұрынғы мемлекеттік қызметкер тергеу амалдары жүргенге дейін бостандыққа болу үшін 1 миллион көлемде кепіл ақша төлеуіне тура келді. Ал дәл осы аудан әкімінің екінші орынбасары мемлекеттік тендерлардың көмегімен қалдасын қалындатқан. Нәтижесінде Досбол Бекмаханов Бетовтың заңға қайшы сәрекет жөнде Нұр Отан облыстық филиалына Нұра ауданы тұрғындарының атынан шағым түскен. Облыстық тәртіптік кеңеске аталмыш тұлғаны партия мүшесінен мүлдем алыстатуға шешім қабылданған. Ағымдағы жылдың маусым айында Қарағанды облыстық тәртіптік кеңес хатшылығына Нұр Отан партиясының Қарағанды облыстық филиалынан Нұр ауданы әкімінің орынбасары Досбол Боташұлы Бекмағанбетовке қатысты хаты түскен болатын. Қазіргі уақытта аталған хатқа байланысты қызмет тексерісі тағайындалған, бірақ Нұра ауданы әкімі аппаратының ақпаратына сәйкес уақытша еңбекке жарамсыздық парағында болғандықтан қызметтік тексеріс тоқтатылып тұр. Нұра ауданының екі бірдей жауапты қызметкерлері жасаған заң бұзушылықтан кейін әкімшілік қызметкерлері мен аудан әкімінің жұмыстары қазіргі таңда қатаң бақылауға алынды. Айман Сағатай, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ұлттық ұланның орталық өңірлік әскери бөлімдерінің арасында мемлекеттік тілді дамытуға байланысты байқау өткізілуде. Аталмыш шара әскерилердің іс қағаздарын қазақ тілінде сауатты жүргізу және күнделікті қызметте қолдануды кеңейту мақсатында ұйымдастырылды. Байқауға офицерлер мен тіл мамандары қазылық жасады. Уау, ұрпақтарым, қазірде бізге ең басты керегі береке бірлік. Онсыз көсегеміз көгере қоймайды. Алексей Бондаренко 54-51 әскери бөлімінде аға лейтенант шенінде рота командирінің тәрбие және әлеуметтік құқықты жөніндегі орынбасары. Алғашқы қызметін 5 жыл бұрын Шымкентте бастаса, жаңа лауазымын бір жылдан бері атқарып келеді. Алексейдің ұлты орыс, оның қазақ тілін меңгеруде шамалы кемшіліктер кездескенімен, алайда тілді үйренуге деген құлшынысы мен құрметі ерекше. Көпшілік өзімді сынға салдым, ұлықтап қазағымнан дәстүр салдым. Байқаудан өзі мақсаты болмаса да, сері болу мақсаты сегістірлі. Қазақ тілі білу ол әрбір Қазақстанның азаматының парызы. Қазақ хандығына 550 жылдығына арналған көрініс дайындалған біз. Мен өзім қатысам, менде бір рөл бар, сол. 54-51 әскери бөлімінде өткен мемлекеттік тіл менің тілім атты байқауға өзге ұлт өкілдері қатысты. Олар өз бөлімдерінің ішінде іріктеліп, өңірлік сайысқа қатысуда. Сөз өнерінің додасы 2 күнге созылады. Сайысқа 40 шақты адам үміткер болса, оның ішінде 9-ы суырылып шыққан. Байқауға қатысушылар асыл сөздің қаймағын қалқып, өнер алды қызыл тілдің қасиетін айшықтауға тырысты. Мемлекеттік атты сайыс негізі 2003 жылдан басталған, содан бастап жыл сайын өткізіп жатыр. Нәтиже жаман емес. Мынау басқалықтардың, мына өзіміздің елбасының 2011-2020 жылы қойған бағдарламасы бар ғой, мемлекеттік тілді білу деген. Одан осыдан 2 жыл бұрынғы жолдауында айтылған болатын, 2020 жылдарға 95%, яғни 100%-ға дейін мемлекеттік меңгертуіміз керек деп. Байқау 4 кезеңнен тұрады. Сайыскерлерге өзін таныстыру, мақал-мәтел айту, көркем сөз оқу және берілген тақырыптарды мәнерлеп жеткізу сияқты тапсырмалар берілген. Сөз додасының соңында 3 орынға жүлде тағайындалып, жеңімпаздарға бағалы сыйлықтар тапсырылады. Бірінші орын алған жүлдегер республикалық сайысқа қатыспақ. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
5 институттық реформа, 100 нақты қадам. Ақпараттық қамту және ілгерілету тақырыбында халық арасында үгіт-насихат жұмыстары жалғасуда. Бүгін Шахтер спорт кешенінде Нұр Отан партиясының бастамашыл тобымен кездесу өтті. Жиынға арнайы қатысқан стадион қызметкерлері өздерін толғандырған сұрақтарға жауап алды. Стадион жұмысшыларының ұжымымен кездескен топтың басшылығы Нұр Отан партиясының өкілдері. Бастамашыл топтың төрайымы Айгүл Әбілғазина елбасы жолдауын күрделі тілмен емес, көңілге қонымды қарапайым сөздермен мысал келтіре отырып түсіндірді. Дәл қазіргі уақытта бізге халықтың алдында нақты тапсырмалар қоятын бағдарламалық құжат қажет болды. Себебі басқа көрші елдерде болып жатқан түрлі оқиғалардың алауы біздің елде орын алмау керек. Жүз нақты қадам бұл жаһандық және ішкі сын қатерлерге жауап және сонымен бір мезгілде жаңа тарихи жағдайларда ұлттың дамыған мемлекеттердің 30-дығына кіруі жөніндегі жоспар. Ел экономикасын тұрақтандыру үшін 1 триллион доллар бөлінген. Бұл қаржы мемлекет тұрғындарының бейбіт өмір сүрулері мен елдің гүлденуіне жаратылмақ. Үгіт-насихат тобының төрайымы Айгүл Әбілғазина алдағы уақытта бұндай жұмыстар арнайы жоспар бойынша жүргізіліп тұратындығын айтты. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Галвин А класындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берік. Сапаны бағалайтындар үшін. Орталық мәдениет және демалыс саябағында балаларға суда қауіпсіздік ережелері көрсетілді. Онда негізінен жазғы мектепте оқитындар және лагердегі балалар қатысты. Шараны төтенше жағдайлар қызметкерлері мен білім басқармалары мамандары бірлесіп ұйымдастырыпты. Қауіпсіз жаз акциясы 2 жылдан бері өткізіліп келеді. Акцияда жолда жүру, суға түсу, өрттен сақтандыру жолдарын мамандар практика жүзінде көрсетеді. Нұрислам Хасенов 93 мектептің оқу озаты. Түрлі шараларға да белсенді қатысады. Бұл жолда өзінің оқып білгенін қатарластарына түсіндіруге тырысты. Біз бүгін қалай дұрыс суға түсуге, қалай дұрыс жолды өтуге және тағы басқа заттарды үйрендік. Маған ұнағаны, бүгін біз қалай адамды құтқару керегін үйрендік. Педагогтар мен төтенше жағдайлар қызметінен құралған үгіт-насихат тобы балаларға суға түсуде қауіпсіздікті сақтауға және тиісті ережелерді орындауға кеңес берді. Акцияға 20-ға тарта оқушы атсалысты. Сонымен қатар балалар өздерінің білгендерін ортаға салып, сұрақ-жауап алмасты. Жазғы мезгілде балғындар арасында төтенше жағдайлар жиі кездесетіндіктен қауіпсіздіктің алдын алуға тырысамыз, дейді мамандар. Балалардың суда қандай ережелер сақтау керек, нау өртке қарсы қауіпсіздік ережелері қандай, нау жол қауіпсіздік, соның бәрін қамтып, кәдімгідей балаларға мына жазды келеңсіз жағдайға тап болмай, өте жақсы, бақытты, көңілді өткізуге септігін тигізеді деген ойдамыз. Үгіт-насихат тобы облыс бойынша қауіпсіз жаз акциясын жиі ұйымдастырады. Ел ертеңінің қауіпсіздігі бәріміз үшін қажет, дейді шараны ұйымдастырушылар. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда жас қызды зорлаған екі қылмыскер ұсталды. 6 шілде күні екі жігіттен зардап шеккен бойжеткен ішкі істер басқармасына қоңырау шалған болатын. Бірден ізін суытпай тәртіп сақшылары Майқұдық көшелерінде орналасқан бейне бақылау арқылы екі күдіктіні қолға түсірді. Қазір зорлықтан жапа шеккен нәзік жанды екі қылмыскерлер таныды. Олардың бірі 25 жаста, екіншісі 21-де. Қазір күдіктілерге қатысты қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Айыпталушылардың үлкені бұрын ұрлық үшін темір тордың ар жағында отырып келген көрінеді. Теміртауда жаңа үйлердің ауласы суға толып, көлшікке айналуда. Былтыр ғана қолданысқа берілген нысанның тұрғындары баспаналарына емін еркін кіріп шығудан қалыпты. Ең сорақысы, бір айдан бері қай жерден ағып жатқаны белгісіз қара суды сорып, ауланы тазартуға коммуналдық мекемелер асықпайды. Сондықтан халық біздің арна арқылы естір құлақтан көмек сұрап отыр. Бұл үйлер мемлекеттік бағдарлама аясында кезектегі жұртқа табысталған. Қоныс тойларын тойлағаны бір жыл өтпей асфальттары тесіліп, жолдары ойдым-ойдым. Ол азай шұңқырларды жасырғандай аулаға бір айдан бері көлшік пайда болыпты. Тұрғындар лас судың қайдан ағып жатқанын білмейді ал. Бұны енді бір судың да тоқтауы бар шығар, сұрауы бар шығар. Енді соны басшылар жөндеп берсе, енді жақсы болар еді. Бір маған емес, бүткіл осы халыққа балдар өтіп жатыр. Мына кейде машине алады, кейде алмайды. Мынаны қиялап өтеміз, құлап жығылып.
Жаяу жүргінші түгілі көліктерге қиындық туғызған суды соруға тұрғындар өз күштерімен кіріскен. Өйткені мүдделі мекемелердің бірі де құлақ асып жатқан жоқ, дейді халық. По этому проблеме насчет утечки воды по Сергипольске вроде бы вода проработала. Я лично обращался. Көгілдір тоғаннан аққан су лас әрі сасық. Тұрғындар маңайдағы бір құбыр жарылған деп топшылайды, бірақ бір-біріне сілтеген мамандар әлі суды сормақ түгілі тексеріп те келмепті. Арнамыз арқылы Естұрғылақтан көмек сұраған халық, егер тездетпесе ағылған су жертөлемізге де кіруі мүмкін деп қорқып отыр. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін ең алғашқы қоғамдық көлік ойлап табылған күн. 19-шы ғасыр дүниенің көптеген мемлекеттерінде өнеркәсіп өндірісін бастауымен сипатталады. Осы кезде алғашқы қоғамдық көлікте қолданысқа берілген болатын. Сенімді көлік түріне айналған автобустың тарихын тілшіміз Меруерт Балкиева зерттеп қайтты. Жолаушыны діттеген жеріне уақытында жеткізетін автобус тарихын біріміз білсек, біріміз біле бермейміз. Ең алғашқы автобус тасымалы 1903 жылы Лондон көшелерінен бастау алған. Ал алғашқы қоғамдық көлік түрін Наполеонның сенімді серігі болған офицер Станислав Бодр ойлап тапқан. 19-шы ғасырдың басында Ватерлоо шайқасында жеңіліс тапқан әйгілі Наполеонның әскери офицері Станислав Бодри отставкаға шыққаннан кейін өзінің шағын жеке бизнесімен айналысады. Станислав алдымен қала шетінен үлкен монша ашады. Аздан кейін моншаға тікелей қатынайтын атты экипаж ойлап табады. Оған омнибус деген ат қояды. Міне, автобустың алғашқы түрлері осындай болды. И вот через некоторое время Станислав арендовал конный экипаж, чтобы возить посетителей из центра города к его бане. 1827 жылы Станислав өзінің омнибусын жетілдіріп, дәл осы жылы патент алады. Кейін екі қабатты омнибустар да шықты. Уақыт өте келе омнибус күллі әлемге тарап, жолаушыларды тасымалдайтын болды. Ал 1905 жылы Франция көшелерінде 150-ге жуық ат жегілмеген ерекше омнибустар пайда болды. Ол іштен тұтанатын қозғалтқыш арқылы жүретін. Омнибустан өзгерген автобус атауы осы кезден бастап тарады. Әлемдегі ең ұзын автобус DAF Super City Travel. Оның салмағы 28 тонна. Ұзындығы 32 метр. Бірден 350 адамды тасымалдай алады. Автобус тарихының шығу тегі осындай, әйтсе де оны біреу білсе, біреу білмес. Дегенмен де 21-ші ғасырдың адамдары қоғамдық көліктің түріне айналған темір тұлпарлардың бұл шығу тарихын білемекен сұрастырып көрейік. Не заинтересовались, как вы кто их вообще придумал? Не знаю. Начинались первые у нас движения, это советские микроавтобусы. Микроавтобусы советские были, потом переименовали на новые. Автобусов? Нет. Откуда они вышли? Кто их придумал вообще первый раз? Не интересовался. Автобусы вы знаете? Ну, в Англии бусы появились в 1861 году, по-моему. Больше ничего не могу сказать. Да что еще? Автобусы. Даже не могу сказать. По-моему, в Англии кто-то придумал. Автобус негізгі қала көлігі. Ұзындығы бірнеше шақырымнан асатын қала көшелерінде күн сайын бірнеше маршруттық қозғалысты 500-ден аса автобус қатынайды. Ал олардың түрлері де өте көп. Үлкен класты автобус, қалааралық автобус, бағыттық, маршруттық автобустар және тағы да басқа бірнеше түрлері бар. Меруерт Балкиева, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертең мемлекеттік қызметкерлер велосипедтерге отырып, қала көшелерімен жүріп өтеді. Велошеру бағыты Тәуелсіздік монументінен басталып, Республика даңғылындағы Ту тұғыры маңына дейін созылады. Салауатты өмір салтын қалыптастыру мақсатында ұйымдастырылатын шара жұмыс уақытының соңында кешкі сағат 7-ге жоспарланған. Бұл кезде тиісті бағыттағы жолдар жабылады. Шеруге 200-ге жуық адам қатысады деп күтілуде. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.